Мен енді бір ауыз қысқаша айтып кетейін. Осы әлеуметтік салада менің жұмыс істегеніме 40 жылдай болды. Содан зейнетақыға шығып кеткем. 75 жылы Казгудың заң факультетін бітірдім да, содан осы қалада осы әлеуметтік салаға келіп жұмыс істеп, содан 1998 жылы Алматы облысына осы әлеуметтік салаға тағы келіп, үш жерде жұмыс істеп жүрген кезде, жаңағы 2001 жылы Талдықорған Алматы облысының орталығы болады деген кезде жаңағы көшуге бел байладық. Бүкіл коллективпен ақылдасып, коллектив көбі жаңағы мақұлдап, енді бірталай адам сол жаққа көштік. Көшбасын сол кезде Шалбай Құлмаханович әкім болатын. Құлмаханов сол кісі бастап, біз сол жаққа келдік. Бір сұрақта жаңағы қиыншылықтар болды ма, қандай қиыншылық көрдіңіз деп, сондай сұрақтар беріліп атты. Мен енді қиыншылық көрдік, қатты қиналдық деп айта алмаймын. Өйткені бір жыл бұрындай әртүрлі жаңағы жөндеу жұмыстары, күрделі жұмыстардың барлығы жерде жасалып жатыр. Жол жөнделіп жатырды, ғимараттарды жөндеп жатты. Сондықтан біз келгенде жалпы біз келген жұмыскерлердің барлығы пәтер алды, жөнделген жақсы ғимараттарға кірдік, өзіміздің жаңағы конторымызға жақсылап орналастық. Сондықтан осы қиналып, бір былай қиыншылық көрдік деп айта алмаймын. Мүмкін Талдықорғанның адамдары, енді халқы 90-шы жылдары әрине қиыншылықтар болды. Көптеген үйлердің барлығы ысылып жатты, ескіріп жатты, көп кетіп жатты. Бірақ сол біздер келгеннен кейін жаңағы жұмысты бәріміз басқарып жұмыс істеп кеттік. Енді Талдықорғанды бұрыннан да білетінмін. Талдықорғанның Жетісу өңірі, Талдықорған жері өте бір киелі, жақсы жер, оны білеміз. Халқы да сондай жақсы, қонақжайлы. Әрине мен 10 жыл жұмыс істедім. 10 жылдың ішінде әрине соның бәрін көріп отырдық. Күннен күнге жаңағы ғимараттар салынып атты, жөнделіп атты, жол жөнделді, жаңағы кішкене жұмыс орындары ашылып, күннен күнде жаңағы Талдықорған құлпыра бастады, жақсыла бастады. Соны бәрін көріп біз әрине қуанып отырдық, көрдік бәрін. Енді 2011 жылы Талдықорғаннан кеттім. Сол кезде көптеген өзгерістер болды. Жолды да айтсақ та, жолды да жөнделіп, енді халықтың кішкене көңіл күйі көтеріліп, мен ойлаймын, өзгерістердің барлығы өте жақсы болып отырды. Содан енді соларды көріп әрине қуанып отырдық. Енді Талдықорғанның жері жаман болуға тиіс емес. Аудандарының барлығы да қандай жақсы. Қай жерге бармасаң, өзінің бір ерекшелігі бар. Сондықтан мен Талдықорғанның тек қана осы жақсарғанын ғана көріп отырдым. Біздің сала ерекше сала ғой, әлеуметтік. Біздің қарамағымызда зейнеткерлер, жаңа пенсионер дейміз, мүмкіндігі шектеулі адамдар, жаңағы аз қамтамасыз етілген отбасылар, солардың барлығын енді біздің осы министрлігімізге, біздің басқармамыздың жаңағы несінде болды. Әрине біздің ең бірінші жаңағы жұмысымыздың бағы зейнеткерлердің пенсиясын уақытында тағайындап, уақытында төлеу, мүгедектердің пенсияларында әлеуметтік төлемін төлеп. Одан мына көпбалалы аналар, жаңағы аз қамтамасыз семьялар, солардың бәрін тіркеуге алып, оларға өкіметтің беріп жатқан ақшаларын, жаңағы қаражаттарын уақытында тағайындап беру, ол бір мәселе. Онан кейін жаңағы қарттар үйі бар, мүгедектер интернаты бар дейміз. Оңалту орталықтар, жаңағы мүмкіндігі шектеулі балалар, үлкен кісілердің жағдайын жасау. Солардың барлығы біздің қарамағымызда болған. Сондықтан олардың барлығы енді әрине біз келгенде жағдайлары үйлердің нелері кішкене ескірген, бәрінің несіне ремонт жасау керек болатын. Сондықтан әкімшіліктен бірталай қаражат бөлініп, бүкіл бар интернаттардың барлығын күрделі жөндеуден өткізіп,
сол жердегі тұрып жатқан адамдарға жағдай жасау, ол да біздің ең басты жұмысымыз болатын. Тағы айта кететін неміз енді жұмыс орны. Біз енді әрине жұмыс орнын ашпаймыз, бірақ кәсіпкерлермен, жаңа предприятие дейміз ғой, солардың барлығымен байланыс жасап, оларда қандай жұмыс ашылып жатыр, жаңа қандай мамандық керек, қандай жұмыскерлер керек деп соны бәрін тіркеуге алып, бізде тұрған жаңағы жұмыссыз тұрған адамдардың бәрін жаңағы тіркеп, содан кейін оларға жаңағы жұмыс беру ең басты маңыз болатын. Өйткені енді жұмыссыздықпен күресу деген ол кезде енді сол кезден де қазір де актуален дейміз ғой. Сондықтан солдай жұмыстар предприятиялардың бәріне барып, мекеменің басшыларымен кездесіп, оларға осыны. Енді кейбіреудің жұмыс несі онша келіңкіремейді. Ол бұрынғы жұмысы мысалы жарамай қалды. Сондықтан тағы да үкіметтің берген жаңағы қаражатына біздер курс өткізетінбіз. Әртүрлі мамандарға, ол парикмахер бола ма, ол тігінші бола ма, етікші бола ма, басқадай бір жұмыстағы электрик бола ма, сондай мамандарға, басқа да мамандарға соны үйретіп, жаңағы тегін ақшасын төлеп, соларды оқытып, содан кейін оларды жұмысқа орналасуға алдымен біздердің енді ең алғашқы міндетіміз сол болатын. Өйткені енді жұмыс болмаса, семьяны асырау өте қиын болады, халықтың жағдайы да онша болмайды. Сондықтан біздің осы басты жұмысымыз осы болып отырды. Сол салада жаңағы қызмет істеп, аудан-аударға шығып, тіркеп бәрін тексеріп, сол жұмысты дұрыстап істегенге бел байлап, соны жұмыс істеп отырдық коллективпен. Талдықорғанның болашағы, жалпы облыстың жетісу өңірін мен тек қана жақсы болады, көркейе береді, күннен күнге жақсара береді деп сенімдімін. Өйткені енді экономикамыз дұрысталып отырса, бәрі де болады. Өйткені ол жердің жері сондай бір құнарлы ғой. Не ексең де өседі, қандай жұмыс істесең де бәрі жаңағы рет-ретімен кете береді. Халық жұмыстан қорықпайды. Халықтың жағдайын жасап, жұмыс беріп, міне күнімді өзің көр десе, оған халық та дайын, енді жұмыс берушілер де. Сондықтан ойлаймын, қазір енді міне 20-шы жылдан бастап кішкене пандемия болып, әрине көп жағдай төмендеп кетті. Бірақ енді Алла тағала қолдап, бәрі дұрыс болып жатса, ойлаймын, Талдықорғанның, Алматы облысының жаңағы мүмкіншілігі де, халыққа жақсы жағдай жасауға да өте көп жағдай бар. Келіп жатқан әкімдермен, бірталай әкімдермен жұмыс істедім. Сергей Кенішпен, Талбақ Мұханович, қазір мені Амандық Аббасович. Әрқайсысы керемет маман, өзінің жұмыстарына өте берік. Мен енді біздің салайындылғы ақша сұраймыз, қаражат сұраймыз, көмек сұраймыз. Ешқашан біздің қолымызды қаққан жоқ. Әрқашанда біз көмек көріп отырдық. Қазір мені мен бір 10 жылдай болған жоқпын. Өткен жолы барғанда тура таң қалдым енді. Қандай тамаша болып кеткен. Енді Амандық Аббасовичқа мыңда бір рахмет. Мен ана ғимараттарды көргенде сондай риза болып таң қалдым. Өйткені ана драм театры қандай, неке қию сарайы қандай керемет, спорт кешендер қандай, көптеген ғимараттардың барлығы үйлерді әп-әдемі қылып салып қойған, соның барлығы көзі қуантады. Енді осы уақытта кете берсе, мен Талдықорған және облыс жаман болады деп ойламаймын. Ол кезде енді қала кішірек, содан кейін енді келе жатқанда жол деген енді нашар болды. Оны айту кету керек, өйткені қазіргі жол, мен өткен жылы айтып жатырмын, Европаның жолына беріспейді. Даже жолдарды салыстырсақ, біздің ең қиыны ғой, машинамен жүресің, командировка барасың, сонда жолдан қиналатынбыз. Қазір сол жолдардың жөнделгеніне, соған біз өте атта. Сонан кейін мына кіреберісте кең дала, жер көп. Соны өткен жол кірген кезде, мына сол жақта әдемі кішкентай жаңағыдай 2 этажды үйлер салынып қойған. Қатар-қатар тізіліп тұр. Тіпті осы қаланың көркі деуге болады. Ол үйлердің барлығы осы жаңағы
көп балалы аналарға берілген, ардагерлерге беріліп жатыр, аз қамтамасыз еткен адамдарға, мүгедектерге, тағы басқа жаңағы үй пәтер ең керекті зат қой, сол кісілерге беріліпті. Сонан кейін енді айтып өтім ғой, 2000 жылы келгенде көптеген үйлердің барлығы бос тұрған еді ғой. Осы терезелері жоқ, балкондары жоқ, бір түрлі сондай кішкене тастап кетілген сияқты болып. Енді қазір ондай үйлер көре алмайсыз. Қазір қандай жаңадан салынып жатқан үйлер, жаңа проектімен, тамаша, адамдарға ыңғайлы, қолайлы, сондай жаңағы бағасы да әртүрлі. Қаражатқа қарап, қандай үй алғың келеді, қандай үй салғың келеді, ол да міне беріліп жатыр. Сондықтан сол өзгерістер, соны жаңа айтып отырмын ғой, тіпті ана Қаратал, ана өзеннің маңайының жаңағы набережный дейміз ғой, қандай әдемі. Содан кейін енді бізде көбіне жаңағы осы қалада көп ресторан, жаңағы ойын нелер көп болып кетіп жатыр ғой. Мен ойлаймын, что бізде ана Талдықорғанда жаңағы спорт кешендер көп, стадиондар жақсы. Сол жерге балаларға жетіспейді как раз сол. Чем басқа жерде жаңағы ойнап неткенше, мынандай жаңағы спортпен шұғылданса, жаңағы мектептерде кружоктарға қатысып, жақсы болады деп ойлаймын. Ол жағы да қолға алынып отыр. Сондықтан мен енді өткен жылда айттым, Амантай Ғаббасовичке мыңда бір рахмет. Осындай күндемей, түндемей бүкіл әкімшілікпен жаңағы осындай халыққа жағдай жасап жатқан. Осындай біздің азаматтар, жігіттер жаңағы халқына жақсылық жасап, осындай әдемі үйлер салып, әдемі ғимараттар салып, жаңағы ағаш егіп, сондай жақсылықтар жасап жатса, тек қана көркейеді, тек қана жақсылық болады деп ойлаймын. Құрметті Талдықорған тұрғындары, жалпы Жетісу өңірінде тұрып жатқан халыққа мен тек қана жақсылық тілеймін. Міне 20 жыл болыпты, қазір енді облыс орталығына болғанына. 20 жылда көптеген шаруа. Bir жағынан 20 жыл десек ол көп уақыт қой, екіншіден ол онша көп те емес. Бірақ осы уақыттың ішінде қаншама жақсылық жасалып жатыр. Сол жақсылықтарымыз біздің азаймасын, әрқашанда осы біздің ер азаматтар, біздің осы үкіметте отырған адамдарымыздың барлығы атсалысып осылай жағдай жасап жатса, мен ойлаймын, Талдықорған тек қана көркейе береді, жақсара береді. Қиыншылыққа қарамай, қиыншылықтың әртүрлісін көріп жатыр ғой халық. Соның бәрін жеңіп шығады деп ойлаймын. Сондықтан барлықтарыңызға, әр отбасына тілейтінім тек қана жақсылық. Дендеріңіз сау болып, аман есен жүріп, осы қуанышқа тоймай жүре беріңіз. Бала шағаларыңыз, немерелеріңіз бәрі аман болып, дендері сау болып, сіздер тек қана жақсылығымен қуанта берсін деймін. Нұрилә Бөлекбаева 1948 жылы Семей облысы Шұбартау ауданы Баршатас ауылында дүниеге келген. Әлеуметтік салада 40 жыл еңбек етіп, қазір зейнеткер, құрмет орденінің иегері, ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды.